Қазгидрометтің мәліметінше, өңірде қардың қалыңдығы 42 сантиметрді құрайды. Бүгін облыс әкімі Ғали Есқалиевтің төрағалығымен өткен аппарат кеңесінде көктемгі су тасқынына дайындық барысы пысықталды. Сондай-ақ көктемгі далалық жұмыстарға әзірлік жайы да талқыланды. Областық төтенше жағдайлар қызметінің хабарлауынша, өңірде қардың ылғалдылық деңгейі 76 мм құрайды. Бұл қалыпты мөлшерден 10 мм артық. Тоңның қату көрсеткіші 51 сантиметр. Гидрологиялық болжам бойынша Утва өзеніндегі ылғал деңгейі орташа көп жылдық мәннен 14-25% төмен. Деркөл және Шаған өзендерінде бұрынғы деңгейде, Шежін екі өзенінде мөлшерден 33% жоғары. Облыс аумағының 70%-ында қар жамылғысы әлі сақталуда. Тек Бөкей ордасы мен Жаңақала аудандарында қардың қарқынды еруі мен жауын шашының мол түсуі жағдайды қиындатып отыр. Биылғы жылы облыс бойынша барлығы 940 мыңнан астам қар шығарылып жатыр. Қар шығару жұмыстары Орал қаласында және Бөрлі аудандарында белсенді жүргізілуде. Қалған аудандарда қардың барына қарамастан қар шығару жұмысы төмендеп отыр. Су басу қаупінің негізгі себебі су тасқынына қарсы шараларды нашар ұйымдастыруы және су өткізу жүйесінің болмауы болып табылады. Елді мекендерде көшелерді абаттандыру кезінде жергілікті жер бедері ескерілмейді, су өткізу инфрақұрылымы жүйесі көзделмеген. Сондықтан осы мәселеге барлық әкімдердің назарын аударамыз. Облыс орталығында ақпан айынан бері жалпы ұзындығы 115 шақырым арық 496 су өткізгіш құбыр тазаланған. Зачаганс кентінде су тасқыны қауіп төндіруі мүмкін учаскелер бар. Бір күннің ішінде қала аумағынан 700 мың текше метр қар шығарылған, 4 полигон қарға толған. Қазір шаһар көшелерінен жиналған қар 5-ші полигонға жеткізілуде. Сарытау шағын ауданының өж бен басқа да 13 көшесінен қар шығару жұмыстарын үздіксіз жүзеге асырдық. Қазір таңда барлық су каналдарының орындары және де су өткізгіш трубалары ашық тұр. Одан басқа ең бірінші мәселе бұл әрине су өткізгіш трубалардың қармен бітелу, мұзбен бітелу қаупі бар. Бұған байланысты батыс су арнасының крот техникаларын әзірлеп қойдық. Қазір таңда 5 спецтехника, оған қосымша тағы да былтырғы жылы тағы да 2 спецтехника сатып алынды. Олардың барлығы әзір. Бұдан басқа жеке тұрғын үйлердің ауларына су кіру қаупін алдыру мақсатында қолда бар мотопомпалардың қосымша тағы да қала әкімдігі мен кент әкімдіктері арқылы 7 мотопомпа техникалары алынды. Жалпы қала бойынша су басу қаупі бар 86 учаске анықталған. Бүгінгі таңда ықтимал су тасқынының алдын алу үшін 96 бірлік арнайы техника, 18 мотопомпа, 113 жұмысшы, 3000-нан астам құм салынған қап дайындалған. Шаһар басшысы барлық жауапты тұлғаларға қауіп туындаған жағдайда жедел әрекет ету туралы тапсырма берілгенін айтты. Ал Бәйтерек ауданы аумағында 90 жерасты су өткізу құбыры, ұзындығы 10 шақырым арық пен 3,5 шақырым канал қардан тазартылған. Бәйтерек ауданында ерген қар суының басу қаупі бар Төлеметтің мечурин және Асан ауылдары. Оны ғалидіміз 20 жылы өзіңіздің қолдауыңызбен осы Асан ауылында 6-6 километр арық салынған болатын. Сол қауіпті бүгінгі Асан ауылында қауіпсіз жағдайға бүгінгі жеткізіп отырмыз. Сондықтан да елдің үлкен алғысын сізге білдіреміз қолдағаныңыз үшін. Қазіргі уақытта Асан ауылында су басу қаупі жоқ. Сонымен қатар аудан бойынша қазіргі таңда ерген қар суының су басу қаупі бар ауылдарда 5120 куб қар шығарылды. Атап айтатын болсақ, Мичуринде 550 куб, Төлеметтің ауылында 4570 куб. Аталған жұмыстар әлі де өзінің жалғасын табады. Ал Қазталов ауданында тасқын судан қауіп жоқ, жағдай тұрақты әрі бақылауда. Варфоломей су қоймасының толтырылуы 54%, 55% почти. Қазталовқа бір су қоймасы 64%-ға толып отыр. Қазталов екі қоймасы 72%-ға толып отыр. Мамай су қоймасы 67, Сақырыл су қоймасында 40%-ға толып отыр. Және Айдарқа Саршығанақ су қоймасында 70%-ға толып отыр. Онда әлі су жинайтын мүмкіншіліктеріміз бар. Тасқала ауданында да дайындық қызған. Десекте биыл көктемгі су тасқынынан айтарлықтай қауіп жоқ. Халық арасында ақпараттық түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, өзендердегі жағдай бақылауға алынған. Өңір басшысы Орал қаласы мен аудан әкімдеріне дайындық жұмыстарын жалғастыра беруді, арқаны кеңге жаймауды тапсырды. Бәйтерек, Шыңғырлау, Теректі, Қаратөбе аудандарының әкімдеріне су тасқыны қаупі бар елді мекендерден қар шығару бойынша әлсіз жұмыстарына қатаң ескертемін. Су қоймаларын толу мониторингін жүзеге асыру, қанағаттанарлықсыз гидротехникалық құрылыстарды транзит режимге көшірсін. Қардың еру үдерісі мен өзендердің жағдайына күнделікті мониторинг орнатсын. Қажет болған жағдайда тәулік бойы кезекшілік ұйымдастырылсын.
су басуға бейім жол учаскелердің жай күйін бақылауды жүзеге асырсын. Тиісті жол белгілерін орната отырып, тәулік бойы кезекшілікті ұйымдастырсын. Автожолдардың бұзылуы мен су тасуын болдырмас үшін жоласты су өткізу құбырларын көктемгі су тасқына дайындау жөнінде нақты тапсырмалар берілді. Автожолдардың айналасы мен су өткізу құбырларын қардан тазалау бойынша атқарылып жатқан жұмыстар баяндалды. Қасталов, Жәнібек және Бөкей Ордасы аудандарында ауа температурасының 10 болуының салдарынан және сәйкесінше қардың еруіне байланысты қоршаған алаптардан ерген су автожолдардың бойындағы кей жерлерінде жиналып су деңгейінің шамалық көтерілуі байқалды. Сол себептерден республикалық маңызы бар Қасталов, Жәнібек, Ресей Федерациясының шекарасы және Өнеге-Бесен, Сайхан автожолдарында барлық көлік құралдары үшін қозғалыс қиындады. Осылайша бүгінгі таңда жол қатынасы 40 шақырымда жаңа учаскелер бойынша, 72 шақырым уақытша айналма жолдармен және 136 шақырым қолданыстағы жол төсемесі бойынша жүргізіледі. Алайда айналма жолдарында қиын учаскелер бар екендігін атап өткен жөн. Кеңесте сондай-ақ көктемгі далалық жұмыстарға дайындық барысы да пысықталды. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының мәліметінше биыл өңірдегі жалпы егіс алқабы 521 мың гектарды құрамақ. Оның 214 мың гектары дәнді, 126 мыңы майлы дақылдар болмақ. Бұдан өзге облыс шаруалары 172 мың гектар мал азықтық дақылдарды, 4 мың гектар картоп, 5 мың гектар көкөністер мен бақша дақылдарын егуді жоспарлап отыр. Жоспарланған көктемгі егіс жұмыстарын жүргізу үшін облысымызға Атырау мұнай өңдеу зауытынан 11500 тонна көлемінде арзандатылған дизель отыны бөлінді. Қазіргі дизель отыны жеткізілетін оператор анықтау жұмысы жүргізілуде. Мемлекеттік қолдау, яғни субсидиялау бағдарламалары бойынша 726 миллион теңге қаражат бөлініп отыр. Қазіргі таңда 374 миллион теңге несие берілді. Өтінімдерінің түсуіне байланысты несиелендіру жұмыстары күні бүгінде жалғасып келеді. Өңір басшысы барлық аудан әкімдеріне көктемгі далалық жұмыстарға дайындықты толыққанды және кідіріссіз ұйымдастыруды тапсырды. Барлық техникаларыңызды дайындап, бұл мәселеді пысықтауымыз керек. Сонымен қатар қала әкіміне, Орал қаласының әкімі, қаланың айналасында бізде бос тұрған дачаларымыз бар ғой. Осы учаскелерді анықтап, жұмыс істегісі келетін кісілерге қалай уақытша беру керек екенін де зерттеп, осы бір аптаның ішінде маңызын беріңіз. Динара Жұмабекқызы, Рүстем Ишанов, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.